Шымкентте эпидемиямен күресуге әскери міндеттілердің алғашқы легі шақыртылып, олар өз жұмысына бүгіннен бастап кірісті. 18-35 жас аралығындағы тепсе темір үзетін жігіттер ерікті түрде өзінің азаматтық борышын орындау үшін комиссариатқа өтінішпен келіпті. 300-ге жуық еріктілерді тексере келе, бұл жолы 100 азамат іріктеліп алынған. Ел-Султан Шералы запастағы ефрейтор. Ол бұған дейін Шымкенттегі мейрамханалардың бірінде диджей болып жұмыс істеген. Ал қазір елдегі төтенше жағдай режиміне байланысты кәсіпкерлік нысандардың көбі карантинге жабылған соң коронавируспен күресуге бел шешіпті. Бұған дейін әскер қатарында болып көрген ол медициналық тексеруден мүдірмей өтіп сапқа қайта тұрды. Атарда сұлыс еткен өзім. 82-790 әскери бөлімде. Үйде жатқан соң президенттің жарлығы шыққанын көріп, өзіміз еркімізден келдік. Әскерлердің айтуынша азаматтық борышын өтеуге ниет білдіргендердің қатары 300-ге жуық, бірақ медициналық және жан-жақты тексеруден тек 100 жігіт іріктелініпті. 100 адам іріктелді. Өздеріңіз көріп тұрғандай, қазір олар сапта тұр. Әкімдікпен қойылатын тапсырмаларды орындауға барлықтары дайын. Сапқа тұрған сарбаздар енді әкімдіктің нұсқауын орындайтын болады. Таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін қауіпті індетке қарсы шараларды жасайды. Жұмыстан соң үйіне қайтады. Бұл қазір Шымкент қаласындағы 4 ауданға бөлінді. Әр ауданға 25 азаматтардан бөлініп, сол жерлерде дезинфекция, тағы да басқа да алдын алу шаралар жұмыстарына қатысатын болады. Бұлардың айлықтары басым бөлігі жұмыссыз ретінде тіркелген азаматтар. Бұлардың барлығы осы бір ай көлеміне шақырылып отыр. Осы уақыт аралығында бұлардың ең төменгі жалақы алуымен қамтамасыз етіледі. Сөйтіп, саптағы сарбаздардың 90%-ы 42500 теңгеден алады. Ал тұрақты жұмысы бар жігіттердің еңбек орны мен жалақысы сол күйі сақталып қалады. Мақсат Жақсыбайұлы, Ақтөре Ақбердиев, Информбюро, Шымкент.